әлемде туризм саласына жан бітті қонақтарды елге көптеп тарту үшін түркия қытай мен үндістан біраз жобана қол қалды. финляндияда елі телефон қона алмайтын әлемдегі ең алғашқы туристік арал ашылған мамандар мұны бір жағынан цифрлық ораза деп атайды ал психологтар демалыстың мұндай түрі адамның сама сезімін тынықтырып жүйкесін жақсартады дейді бірақ ернат, телефонға үйренген адамдар бұған көне қалай ойлайсыз әлия финляндиядағы аралға барған туристердің ұялы телефонын ешкімде күшпен тартып алмайды тек ереже бойынша қонақтар гаджеттерден өз еркімен арылу керек әйтпесе финдердің аралында интернетті те ұялы байланыста жақсы ұстап тұр ерекше жанданып келе жатқан туризм түйткілдеріне шартара айдарында бірер сәттен кеңірек тоқталамын әлемдік туризм десе ойымызға міндетті түрде түркия оралады ковидтен кейінгі 2022 жылы бұл ел демалғандар саны бойынша рекорд орнатып үлгерген мұндай мәліметті халықаралық сараптамалық туризм ұйымы жариялады олардың дерегі бойынша түркия жағасын ортақ жер орта теңізі шайып жатқан испания италия грекия франция португалия мальта мен хорватия сияқты туристік елдерді артта қалдырған We all like to save money and time. түркия сияқты танымал елдерге барушылар қатары рекордты көлемде өсіп жатыр былтыр бұл елге елу бір миллион төрт жүз адам келіп бюджетке елу миллиард үш миллион доллар кіріс кірді осылайша ол әлемдік туризм орталығы деген атағын қайтарып алды бір ғана мысал айтайын туроператорлар жерорта теңізіне құятын өзеннің жағасындағы тып тыныш қаласының тылсымға толы жерлеріне алып барады былтырғыны бұлай қойғанда түркияға мамыр айында ғана миллион турист барған бұл көрсеткіш өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 16 бүтін 10 оннан екі пайызға жоғары мұндай мәліметті түркияның мәдениет және туризм министрлігі таратты жерорта теңізінің жағасындағы анталия ең танымал туристік нысанға айналды бұл қалада бір миллионнан астам турист демалған түркия осы жылдың басында болған жойқын жер сілкіністеріне қарамастан биыл елге алпыс миллион турист тарту және қазынаға 56 миллиард доллар табыс түсіру мақсатын орындады туризм көршілес қытайда да жанданып жатыр мәселен үш күнге созылған Айдақар қайықтар фестиваліне келгендер саны өткен жылмен салыстырғанда 32 бүтін 13 пайызға өскен бір ғана бейжіңге 3 миллион екі адам саяхаттап келген бұл былтырғыдан алпыс пайызға артық туризмге бюджетке 5 миллиард 20 миллион доллар түскен яғни кіріс қырық төрт пайызға артты сондай ақ Айдақар қайықтар фестивалі өткен үш күнде 20 миллион адам сауда жасаған былтыр бұдан жетпіс пайызға кем болған гонконг пен макаоның туризм нарығы қалпына келгенін көріп отырмыз әуе билеті мен қонақ үйге тапсырыс беру қызметі жақсарып келеді барыс келіс бағасы да біршама төмендеді туристер көбіне жергілікті салт дәстүрге қатты қызығушылық білдіруде мәдениет туризмі жақсы сұранысқа ие халық саны бойынша биыл қытайды басып озған үндістан енді туризмде көшбасшы болуға ұмтылып жатыр сала мамандарының айтуынша саяхатқа тапсырыс беру сайттарында дүмпу болуда үнді үкіметі келесі жылы саяхатшылар есебінен түсетін кірісті жылына 42 миллиард долларға арттырмақ ал 2025 жылға дейін әуежайларда жаңарту жұмысына 12 миллиардтай доллар бөлінеді биылдың өзінде индира ганди атындағы халықаралық әуежай әлемдегі ең қарбалас нысандардың қатарына қосылған соңғы 20 жылда туризм бойынша алда болған қытайға енді үндістан бәсекелес бола бастады сарапшылар үнділерде бір атыр, артықшылық бар дейді бұл елде туризмді дамыталатын жекеменшік әуе компаниялары көп ал қытайда ондай бәсеке жоқ атақты титаникті көруге мұхиттың табанына апарған бес туристің қайтыс болуы суасты туризмді тұсау салат деген пікір болған бірақ австралия мамандары мұны жоққа шығарып отыр сидней университетінің ғалымдары су қауіпсіз жүзетін барынша жетілдірілген роботты құрал жасап шыққан олар құрылғының қысымын дұрыс өлшеп барлық жағдайын тіркеп отыратын камераларды көпте орнату керек дейді теңіздің түбіне саяхат жасау ешқашан тұрып қалмайды керісінше дамиды тек судың астында еш ақаусыз жүзетін қауіпсіз құралдар керек біз осы бағытта іргелі зерттеулер жасап сынақтар өткізіп құралдарды барлық жағынан жетілдіріп жатырмыз аты аңызға айналған титаникті көруге деген құмарлық ешқашан өшпейді Бел әлемдік туризм толық қалтына келеді Біркен ұлтар дүниежүзілік туризм мекемесі әлемдегі саяхаттау көрсеткіші 2020 жылдың бірінші тоқсанында коронавирусқа дейінгі деңгейдің 80%-ына жеткенін хабарлады яғни жылдың бастап құшайында айында 235 миллион адам қыдырған қазақ атың барда жер таны желіп жүріп асың барда ел таны беріп жүріп деп тегін айтпаса керек қоян жылында жаһанда барыс келіспен жүріс тұрыс көбейгелі тұр мендегі бар ақпарат осы сөз тізгіні өзіңізде әлия иә әлемдегі туризм саласына шолу жасаған әріптесім ернат мелісұлы болатын ернат көп рахмет сізге